саламатсыздар ма? Пән конденсияланған күй физикасы. Номері 8-ші дәріс тақырыбына тоқталып өтейік. Қатты денелердің зоналық теориясы, қатты денелердің электрлік қасиеттері. Бүгінгі сабағымыздың жоспарын қарастырып шығайық. Бірінші сұрағымыз қатты денелер классификациясы, екінші сұрағымыз асқын өткізгіштер теориясы, үшінші сұрағымыз қатты денелердің зоналық теориясы, төртінші сұрағымыз Холл эффектісі. Еркін электрондар моделі бойынша кристалдық күйдегі химиялық элементтердің біреуі жақсы өткізгіш, біреуі изолятор немесе электрлік қасиеттері температураға тәуелді болып келетін жартылай өткізгіш екенін түсіндіру мүмкін емес. Меншікті электр өткізгіш бойынша бүкіл қатты денелер үш топқа бөлінеді. Металдар, диэлектриктер және жартылай өткізгіштер. Металдар электр тоғының жақсы өткізгіштігі болып келеді. Бөлме температурасындағы олардың меншікті өткізгіштігі 10-ның 4 дәрежесінен 10-ның 6 дәрежесіне дейін, 10-ның минус 1 дәрежесі көбейтілген сантиметрдің минус 1 дәрежесіне дейін өзгеріп тұрады. Ал диэлектриктер керісінше тоқты мүлдем өткізбейді. Оларды оқшаулағыштар ретінде қолданады. Олардың меншікті электр өткізгіштігі 10-ның минус 10 дәрежесі, 10-ның минус 1 дәрежесі көрсетілген сантиметрдің минус 1 дәрежесінен төмен. Электр өткізгіштіктің аралық мәніне ие қатты денелер жартылай өткізгіштер тобына жатады. Металдар және диэлектриктер айырмашылығы бір жағынан металдар және жартылай өткізгіштер айырмашылығы басқа жағынан меншікті электр өткізгіштің температуралық тәуелділігіне нақты білінеді. Металдар үшін меншікті электр өткізгіштік температура артқан сайын төмендейді және әрі қарай 0 Кельвинге дейін жақын температураларда тұрақты болып келеді. Жартылай өткізгіштер және диэлектриктер үшін сигма температура мен экспоненциалды заң бойынша артып, температурамыз 0-ге ұмтылғанға дейін 0-ге айналады. Еркін электрондардың кванттық теориясы металдардың көп деген қасиеттерін жақсы түсіндіреді. Бірақ та бұл жайт неге әртүрлі қатты денелердің өткізгіштігі соншама кең аралықтарда өзгеретінін, неге бір заттар электр тоғын жақсы өткізетінін, ал басқалары диэлектриктер болатын, неге кейбір қатты денелерде төмен температураларда асқын өткізгіштік пайда болатынын түсіндіре алмайды. Осы сұрақтарға жауаптың болмауы еркін электрондар моделінің негізіне аса көп жеңілдіктер енгізуінен пайда болды. Электрондардың кристалдық тормен және өзара әсерлесуін ескеру қатты денелердің зоналық теориясында жасалған. 0 Кельвин температураға жақын температура кезінде кейбір металдар мен құймалар асқын өткізгіш күйге өтеді. Яғни олардың ро мәні 0-ге дейін тез төмендейді. Асқын өткізгіштік ауысу температурасы кезінде, яғни ромыз кіші 10-ның минус 18 дәрежесі 10 көбейтілген метрге тең. Асқын өткізгіштер теориясы бойынша электр өткізгіштік үдерісі купер электрон жұптарымен жүзеге асады. Электрондардың жұптасуы олардың спиндері мен импульстері қарама-қарсы болуы шырымдамасынан негізделінген. Электрондардың бұлай жұптасуы оң зарядталған иондардан тұратын орта өрісі электрондар арасындағы кулондық күшті әлсіретеді. Барлық электрондардың жұптар қозғалысын тор түйіндерімен шашырамайтын, тек олардан ағатын бір электронды толқын ретінде қарастыруға болады. Температурамыз 0 Кельвин кезінде
Өткізгіштің барлық электрондары жұптасқан. Температураны арттыру және жылулық тербелісінің күшеюі жұп бөлшектерінің ажырауына алып келу мүмкін. Ал мына температуралар кезінде жұптар бұзылады, асқын өткізгіштік жойылады және металл меншікті электр кедергісінің қорытқы мәнімен қалыпты жағдайға өтеді. Кристалдардағы алыс тәртіптілік қатты денелерде координаталардың периодты функциясы болып келетін электр өрісінің пайда болуына әкеледі. Металдарда, мысалы, тор түйіндеріндегі оң иондар нақты тәртіппен орналасқан. Бірінші суретте көрсетілгендей, мына бірінші суретке назар аударып қарасаңыздар, электронның потенциалдық энергиясы белгілі OX осі бағыты бойынша өзгереді. Яғни бірінші суретте электронның потенциалдық энергиясының координатаға тәуелділігі көрсетілген. Энергия минимумдары оң иондар орналасқан жерлерге сәйкес келеді. Кез келген кристалдағы периодты электр өрісі қатты денедегі электрондардың энергетикалық күйлерін оқшауланған атомдағы күйлермен салыстырғанда маңызды өзгертеді. Оқшауланған атомдарда электрондар дискретті энергетикалық күйлерде болады. Қатты денеде электрондардың энергетикалық күйлері олардың өз атомының ядросымен әсерлесуімен және кристалдық тордың электр өрісімен әсерлесуімен анықталады. Яғни басқа атомдармен әсерлесуімен. Осы әсерлесу нәтижесінде электрондардың энергетикалық деңгейлері тармақталады. Оқшауланған атомға тән дискретті энергетикалық деңгейлердің орнына N әрекеттесетін атомнан тұратын қатты денеде бір-бірінен жақын орналасқан N энергетикалық деңгей пайда болады. Олар энергетикалық жолақ құрайды, яғни энергетикалық зона. Кристалдарда электрондардың зоналық энергетикалық спектрі пайда болады. Ал егер электронның потенциалдық энергиясының ядроға дейін қашықтықтан тәуелділігін қарайтын болсақ, ол екінші суретте көрсетілген. Бұл екінші суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл жерде электронның потенциалдық энергиясының ядроға дейін қашықтыққа тәуелділігі көрсетілген. Оқшауланған атомда электронның қозған күйдегі өмір сүру уақытының шектеулігінен, яғни 10-ның минус 8 дәрежесі энергетикалық деңгейдің ені 10-ның минус 7 дәрежесі электрон вольт екені белгілі. Кристалда атомдардың валентті электрондары ядромен байланысқан ішкі электрондарға қарағанда туннельді эффект бойынша бір атомнан келесі атомға көше алады. Кристалдағы атомдарды бөлетін потенциалдық бөгет арқылы электрондардың өту үрдісі пайда болады. Кристалдағы оқшауланған атомның электрондық энергетикалық деңгейінің табиғи ені 10-ның минус 7 дәрежесі электрон вольт орнына энергияның рұқсат етілген мәндерінің зонасы пайда болады. Ол 1 электрон вольтқа шамамен тең. Ішкі электрондар үшін электронның потенциалдық бөгет арқылы электрондардың өтіп кету және басқа атомға көшу жиілігі елеусіз аз болып келеді. Бұл бөгет биіктігінің шамамен 10-ның 3 дәрежесі электрон вольт және енінің артуымен байланысты 3 көбейтілген 10-ның минус 10 дәрежесі метр. Есептеулер 10-ның 20 дәрежесі жыл уақытты шығарды. Ішкі электрондардың энергетикалық деңгейлерінің кеңеюі маңызды емес, және ішкі электрондардың табиғаты кристалдарда және оқшауланған атомдарда жақын болып келеді. Егер N қатты дененің жалпы атом саны болса, онда атомның валентті электронының электронды энергетикалық деңгейінен
пайда болған энергетикалық зона бір-бірінен жақын орналасқан N деңгейден тұрады. Зонадағы көршілес энергетикалық деңгейлер бір-бірінен шамамен 10-ның минус 22 дәрежесі электрон вольт қашықтықта орналасқан. Рұқсат етілген энергетикалық зоналар электрондардың энергияларының тыйым салынған мәндері зоналармен бөлінген. Тыйым салынған зоналардың ені рұқсат етілген зоналар енімен сәйкес. Энергия артқан сайын рұқсат етілген энергетикалық зоналар ені артады. Ал тыйым салынған зоналар ені төмендейді. Қатты денедегі рұқсат етілген энергетикалық зоналар электрондармен әртүрлі толтыру мүмкін. Шекті жағдайларда олар толықтай толтырылып, немесе мүлдем бос болып қалады. Қатты денедегі электрондар бір рұқсат етілген зонадан екіншіге өте бере алады. Электронның төменгі зонадан көршілес жоғары зонаға өтуі үшін олардың аралығында орналасқан тыйым салынған зонаның еніне тең энергияны кетіру керек. Бірнеше электрон вольтқа тең энергия. Электрондардың зона аралық ауысуларына өте аз энергия қажет. Бұл жерде 10-ның минус 4 дәрежесі мен 10-ның минус 8 дәрежесі аралығындағы электрон вольт. Жылулық қозу әсерінен электрондарға зоналық және зонадан тыс ауысуларға жететін әртүрлі энергия берілуі мүмкін. Қатты денелердің электр қасиеттері арасындағы айырмашылық зоналық теорияда электрондардың рұқсат етілген энергетикалық зоналардың толтырылуымен және тыйым салынған зоналардың енімен жақсы түсіндіріледі. Бұл екі фактор қатты денені электр тоғының өткізгіштігіне немесе диэлектриктерге жататынын жақсы түсіндіреді. Зат және дене өткізгіш болуы үшін бөгде күштердің электр өрісі электрондарды тасымалдайтын бос энергетикалық деңгейлер болуы қажет. Бұл өріс әсерінен электрондар зона аралық ауысуларды жүзеге асыра алады. Егер зона валентті электрондармен толықтай толтырылмаса, онда қатты дене әрқашанда электр тоғының өткізгіші болып келеді. Ол мынау үшінші суретке қарасаңыздар назар аударып, бұл жерде зоналардың электрондармен толтырылуы берілген. Бұл жерде ЕВА деп отырғанымыз валентті зона шекарасы, ЕСА деп отырғанымыз өткізгіш зонасының шекарасы, ЕЖ яғни тыйым салынған зона екені көрсетіліп тұр. Бірінші суретте өткізгіштікі, екіншіде жартылай өткізгіш, үшіншіде диэлектрик көрсетілген. Кристалдарда рұқсат етілген энергетикалық зоналардың гибридизациясы болуы мүмкін. Жоғары қозған күйде деңгейдің тармақталу кезінде пайда болған зона валентті зоналарды төмен күйінің тармақталуына пайда болған зонамен жабылып қалады. Мұнда валентті электрондармен жартылай толықтырылатын кеңірек гибридті зона пайда болады. Сондықтан да гибридті зона өткізгіштік зонасы болып келеді. Жартылай және толықтай толтырылған валентті зонасы бар кристалдар электр тоғын жақсы өткізеді, яғни металдар болып келеді. Валентті зона толықтай электрондармен толтырылған жағдайда және одан кейінгі бос зонадан кең тыйым салынған зонамен, бұл жерде 2 мен 3 электрон вольттан артық энергетикалық саңылау бөлінсе, онда сыртқы өріс электр тоғын туғыза алмайды және зат диэлектрик болып келеді. Егер тыйым салынған зонаның ені 2 мен 3 электрон вольттан кем болса, кристалл жартылай өткізгіш болып келеді. Жартылай өткізгіштерде жылулық энергия әсерінен, яғни катты электрондардың маңызды саны өткізгіш зонасы деп аталатын бос зонаға ауыстырылады. Өте төмен температураларда кез келген жартылай өткізгіш жақсы диэлектрикке айналады.
Сонымен металдар және диэлектриктер арасында сапалық айырмашылық бар. Ал диэлектриктер мен жартылай өткізгіштер арасында тек сандық айырмашылық бар. Химиялық таза жартылай өткізгіштердің электр өткізгіштігі меншікті өткізгіш деп аталады. Электронды өткізгіштік N-типті электрондарды валентті зонадан өткізгіш зонасына ауыстырғанда пайда болады. Ол үшін тыйым салынған зонаның генінен кем емес энергияны кетіру керек. Яғни дельта V0 шамасы өзіндік өткізгіштік активация энергиясы деп аталады. Жартылай өткізгіштің температурасы артқан сайын, жылулық қозу әсерінен валентті зонадан өткізгіштік зонасына өтетін және электр өткізгіштікке қатысатын электрондар саны артады. Электронның валентті зонадан өткізгіштік зонасына ауысуы тордағы атомдарының бірінің валентті электроны өз орнын босатып, қалғандарын қалдырған орнында оң заряд пайда болады. Оң кемтік деп аталады. Ол электрон зарядына тең оң заряд секілді болып келеді. Жартылай өткізгіштің кемтіктер қозғалысымен шартталған өткізгіштігі типті кемтіктік өткізгіштік деп аталады. Қатты денелерде электр және магнит өрісінің бірлескен әрекетінде пайда болатын кинетикалық құбылыстар гальвано-магнит құбылыстары деп аталады. Гальвано-магнит құбылыстарының көп зерттелгендерінің бірі Холл эффектісі. Тығыздығы G тоқ жүретін тік бұрышты пішінде дене G векторына перпендикуляр бағытталған B магнит өрісіне енгізілген. Яғни мына суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл суретте холдың потенциалдар айырмасының пайда болуы көрсетілген. Заряд тасымалдаушылары электрондар болған жағдайды қарастырады. Электр өрісі электронды үдетеді. Соның нәтижесінде ол V тең мю E дрейфтік жылдамдыққа ие болады. Осы жылдамдықпен қозғалатын бөлшекке, яғни V және B векторларына перпендикуляр Лоренц күші әсер етеді. Не Лоренц күшінің формуласы көрсетіліп тұр. Және де бұл күштер әсерінен электрон екі қозғалыс түрі қосылу нәтижесінде пайда болған траекториямен қозғалады. Яғни дене бойымен орын ауыстыру және айналу бұл жерде Лоренц күші әсерінен. Траекторияның қисықтық радиусы электронның еркін жүгіру жолынан анағұрлым артық болатын жағдайдағы магнит өрісі әлсіз өріс деп аталады. Магнит өрісін әлсіз деп есептейік. Сонда Лоренц күші әсерінен электрондар дененің бір жақ бетіне ауытқиды. Соның нәтижесінде оның бетінде теріс заряд артықшылығы пайда болады. Қарама-қарсы бетінде теріс заряд жетіспеушілігі пайда болады. Пайда болған электр өрісінің EH, EH электрондарына әсер ететін дененің бір жағынан, екінші жағынан бағытталған күш Лоренц күшіне тең болғанша, зарядтардың үлестірілуі орын алады. EH өрісі ол қол өрісі атауын алды. Ал магнит өрісінің әсерінен көлденең электр өрісінің тоғының денеде пайда болуы қол эффектісі деп аталды. Және де мынандай шартында зарядтар үлестірілуі тоқтайды. Осы шарттан екі жақтар арасында Холл электр қозғаушы күшінің атауын алған потенциалдар айырымын табуға болады. Егер дене ені B болса, онда мына шарт орындалады. B мәнін тоқ тығыздығы өрнегінен анықтайық. G тең минус ен V және оны Холл электроқозғаушы өрнегіне қояйық, сол кезде бізде мына өрнек пайда болады. Пропорционалдық коэффициенті R, ол қол тұрақтысы деп аталады, ол R-міз минус 1-дің N-еге қатынасына тең. Егер заряд тасымалдаушы кемтіктер болса, онда оларға әсер ететін Лоренц күші электрондар ауытқитын жаққа қозғалтады. Қол тұрақтысының өткізгіштікке көбейтіндісі заряд тасымалдаушыларының қозғалғыштығын анықтайды, яғни R сигма тең мин мю H. Қол эффектісінің есептеулері дене өткізгіштігінің есептеулерімен бірлесіп, заряд тасымалдаушыларының таңбасы, концентрациясы және қозғалғыштығы туралы ақпарат алуға мүмкіндік береді. Енді бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрақ, диэлектриктердің меншікті өткізгіштігі қандай? Екінші сұрағымыз, шала өткізгіштер өткізгіштік бойынша алатын орны қандай?
Үшінші сұрағымыз. Оқшауланған атомда электронның қозған күйдегі тау өмір сүру уақыты қандай? Оқшауланған атомда электронның энергетикалық деңгейінің ені қандай? Қатты денеде энергия артқан сайын, рұқсат етілген және тыйым салынған зоналар ені қалай өзгереді? Электрондардың зоналық ауысуларына қажет энергия қандай? Шала өткізгіштерде электрондар валентті зонадан өткізгіштік зонасына қалай қай кезде өтеді? Және де Холл эффектісі дегеніміз не? Мына жерде сіздерге пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген бүгінгі дәріс бойынша. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.